Ассалаумағалейкум, ағайын, қалайсыздар? Арнамызда видео шықпағалы көп болды. Мына сіздерге бір қыстың ауасы кезінде бір мотивация болсын деп балапандарын көрсетіп отырмын. Менде қазір бір Алланың қалауыменен леггорн стандарт және леггорн серебристый шығып жатыр балапандары. Балапандарға мен шыққан кезде қазір не беріп жатырмын? Пуринаны жем майдалап беріп жатырмын стартты. Міне, сіздерде де осындай той болсын, ағайын, балапандарыңыз көбейсін. Бұл леггорндар жұмыртқа бағытындағы, серебристый, барковский, барвиста дейді тағы да бұны. Мына жақта мына екі стандарт ұйықтап жатыр пока. Мына, ағайын, құдай қаласа, бүгін 49 күндік 5 бройлерменен 53 күндік 6 ма бройлерді соямыз. А, жоқ, бесеу, общий 10. Құдай қаласа, оны да көрсетемін. Өзімнің құрама жемімен баққам, соның нәтижесін, құдай қаласа, бірге көреміз. Мына, ағайын, видео ұнаса, лайк басып, ұнамаса, дизлайк басып, сұрақтар болса, комментарийға жазып, жаңадан арнамызға қосылған кісілер болса, подписаться деген қызыл батырманы басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар, достарыңызға жіберіңіздер. Міне, ағайын, шаруашылықтарыңыз дамысын, қазақ елі тек қана алға! Табысты болыңыздар, жемісті болыңыздар, ағайын!